Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 2-102 сеп, 7 сынып, алгебра тамыра баспасы. Көбейтуді орындаңдар делінген, орындап көрейік. Біріншісі, а қосу бұны көбейту керек, x минус y-ға. 2 көп мүшені көбейту керек, көп мүшені көп мүшеге көбейту ережесін пайдаланамыз. Көп мүшені көп мүшеге көбейту үшін, бірінші көп мүшенің әрбір мүшесін, екінші көп мүшенің әрбір мүшесіне көбейтіп, шыққан нәтижелерді қосу керек. Сонымен а-ны біз x минус y-ға көбейтеміз, бірінші мүшесін және арасында қосу, бұны көбейтеміз x минус y-ға. Сонда бізде бір мүшені көп мүшеге көбейту ережесі шықты. А-ны x-ға көбейтеміз, ax болады. Минус а-ны y-ға көбейтеміз, ay болады. Плюс бұны x-қа көбейтеміз, bx минус by болады. Келесі төртіншісі, а қосу b, а қосылған 2. Сонымен бір дестен көбейтсек болатын, а-ны а-ға көбейтеміз, а-ы көбейту а, және а-ны 2-ге көбейтеміз, 2 болады. Және қосылған бұны аға көбейтеміз, абы және бұны 2 көбейтеміз, қосу 2 бұ. Қышамда айлатын бізде анаға көбейтсек, бізде а квадрат болады. Қосылған 2 а, қосылған абы, қосылған 2 бұ. Мына жолды жазбай бірдестен а-ға көбейтем а квадрат, а-ны 2-ге көбейтем 2а, б-ға көбейтем аб, б-ны 2-ге көбейтем 2б деп жазсақ болады. Келесі бесіншісі, y қосу 2-ні көбейту керек. y минус 3-ге. Бір дестен көбейтіп кете берейік, y-ді y-ға көбейтсек y квадрат болады. Келесі минус болады, 3-ті y-ға көбейтеміз, 3y болады. Енді 2-ні көбейтем, 2-ні шақшыға, 2-ні y-ға көбейтем, плюс 2y болады. 2-ні минус 3-ге көбейтем, минус 6 болады. Тағы өресін шығарып көрейік. 9-шысы, x плюс 1, көбейтілген x минус 1. X-ті x-ға көбейтем, x квадрат болады. X-ті минус 1-ге көбейтем, минус x болады. Енді 1-ді көбейтем, 1-ді x-ға көбейтем, плюс x. Плюс пен минус, минусты береді, 1-ді 1-ге көбейтем, 1 болады. Және құсас мүшелер осы біріктірем, және минус x пен x модульдар тең, таңбалар қарама-қарсы демек, қысқарсы берсен болады. Сонда бізде x квадрат минус 1 шықты. Қалған есептерде осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.